мен дина нұрдыбайқызы қазақстанның толыққанды азаматымын мен бүгінгі күнде қытай халық республикасы ғаласында қаласында отырған жанаргүл жұматайқызына бостандық сұраймын ә, сондай темір ішінде тұрса да өз, өзінің жанамандығын амандығын құрбан ете тұрып сол жақтағы қазақтың барша көріп жатқан қазақтардың зұлымдығын халықараға әшкерлеген батыр үшін мақтанамын әрі сол қазақ қызының қытайдың көрсетіп жатқан қорлығын тоқтатып өз елімізге қайтарып беруін талап етемін әрі халықаралық қоғам адам құқық қорғау органдары барша осы қытай мәселесіне көңіл бөлетін барша дүние жүзіндегі адамзатқа жанаргүл жұматайқызын құтқарып берулеріңізді өтініп сұраймын екінші қазақстанға визасыз кіріп жатқан қытайларға қарсымын мен қытайдағы қазақтардың уәкілі қазақтардың сол жақтағы түрмесінен зардап шеккен қазақ ретінде айтқым келетіні қытайдың зұлымдығын жауыздығын 21 ғасырда сондай қорлығын көрген қазақ ретінде қалқарада мойындалған бүгінгі қытайдың геноцидтік саясатын дүниеге әшкерлеген қазақ ретінде әр қазақтан өтініп сұрайтынымын әр қазақ үнсіз қалмаса екен деймін мына жиегі құрттарды ұлы топырағымызды аттатпасақ екен деп тілеймін кішкене бір тамшы суын ішкізудей қызғанамын мен қытайды қытай деген арам халық біздің қазақ неғып отыр не үшін қарсы тұрмайсыздар мына қытайлар қызымызды шырқыратып түрмеге қамап қояды екен ал тайраңдатып пәлен қытай кеп қазақстанда өмір сүреді екен жүреді екен сонда біз қандай ұлт болдық бізде намыс қайда ұят қайда бір қызымызды қорғай алмаймыз қылаяғы ойлаңа көршінің иті кіріп кетсе де таяқпен ұрып қуып шығасың ғой қытай сол ит сияқты арам кәпір иттен бетер олар деген қытай деген жиегі құртты мына өз елімізге бастырмайық құрттатпайық өз елімізді қорғайық әр қазақ қорғауға борышты барлық қазақтардың шығып осы қытайдың арам саясатына қарсы тұруларыңызды осы қытайдағы жанаргүл үшін сол 5 миллион қазақ үшін шырылдай алмасаңыздар да бүгінгі мына қазақтың топырағын сондай арамдарға кәпірлерге бастыртып қоймау үшін әр қазақ борышты елімізді жерімізді қорғау үшін әр қазақ борышты сол үшін баршаларыңыздан өтініп сұраймын баршаларыңыз қарсы